Мен Бауыржан Момышұлы атындағы номері 45-ші қазақ классикалық гимназиясының 3-ші Е сынып білім алушысы Тұрсынбек Мадина. Ыбырай Алтынсарин «Кел, балалар» оқулық кітабында «Мақта қыз бен мысық» ертегісін баяндап беремін. Баяғыда Мақта қыз болыпты. Мақта қыз үйін жинап жүріп, бір мейіз тауып алады да, мысықты шақырады. Мысық келмейді. Келмесең келме деп мейізді өзі жеп қояды. Жеп болған соң мысық келіп, неге шақырдың деп сұрайды. Мақта қыз айтпайды. Сонан соң мысық, ендеше қатығыңды төгем дейді. Мақта қыз, мен құйрығыңды кесіп аламын дейді. Мысық қатықты төгеді, мақта қыз мысықтың құйрығын кесіп алады. Мысық, мақта қыз, мақта қыз, құйрығымды берші дейді. Менің қатығымды төле дейді. Мысық сиырға барады. Сиыр, маған қатық берші дейді. Менің қарным ашып тұр. Маған жапырақ әкеліп берші дейді. Мысық ағашқа барып, ағаш, ағаш, жапырағыңды берші дейді. Ағаш, мен шөлдеп тұрмын. Су әкелсең, жапырақ беремін дейді. Мысық суға бара жатса, су әкеле жатқан қыздарды көреді. Қыздар, қыздар, маған су беріңдерші дейді. Қыздар оған, бізге сағыз әкеліп берсең, біз саған су береміз дейді. Мысық дүкеншіге барып, әй дүкенші, маған сағыз берші дейді. Дүкенші маған жұмыртқа бер дейді. Мысық тауыққа барады. Тауық, тауық, маған жұмыртқа берші дейді. Тауықтар, бізге дән әкеліп берсең, біз саған жұмыртқа береміз дейді. Енді не қыламын деп бара жатса, бір ін қазып жатқан тышқанды көреді. Мысық тышқанды бас салады. Жаныңның барында айт, үйіңде не бар дейді. Тышқан қорыққаннан үйімде бір таба тары бар дейді. Мысық, маған бір уыс тары бер дейді. Мысық тарыны апарып тауыққа береді, тауық жұмыртқа береді. Жұмыртқаны апарып дүкеншіге береді, дүкенші сағыз береді. Сағызды апарып қыздарға береді, қыздар су береді. Суды апарып ағашқа береді, ағаш жапырақ береді. Жапырақты апарып сиырға береді, сиыр қатық береді. Қатықты апарып мақта қызға береді, мақта қыз мысықтың құйрығын береді. Солайша мақта қыз бен мысық бір-бірімен дос болыпты.